түркістан қаласының 99 пайсы пайызы жүйесімен қамтамасыз етілді қаладағы төреқұлов сырғақ батыр және бәйтерекұлы көшелерінде сыртқа ауызсу мен сарқынды су жүйелері жүргізіліп қолданысқа берілген ал осы күнге дейін тіршілік нәрінен қол үзіп келген баянауыл және бірлік мөлтек ауданын құбырға жалғау жұмыстары өз жалғасын тауып отыр рухани астанадағы қарқын алған жұмыстар мұнымен тоқтамайды облыс орталығы ретінде дамудың даңғыл жолына түскен қасиетті мекеннің әлеуметтік экономикалық көрсеткіші республикада көшке ілесті енді түркістан жұрты ауыз судан тарлық көрмейтін болды облыс орталығы ретінде дамудың даңғыл жолына түскен қасиетті мекеннің әлеуметтік экономикалық көрсеткіші республикада көшке ілесті енді түркістан жұрты ауыз судан тарлық көрмейтін болды Ө, су бармайтын аймақ қазір барлық жерде су шығады себебі қазір өздеріңіз білесіз қысқа қарай жаңадегі пайдалану су көлемі аз тек қана жаз айында ғана болады қазір мынау қаланың ортасында бір 15 бес он алты тупик дейміз былайша айтқанда бұрысша қазақша бұрыс орысша тупик дейді сол көшелерде ауыз су жүйесі жүрілмеген қалып кеткен бір екі жүздей үй бар біз соны қазір мынау жаңағ тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміммен бірлесіп құжаттар дайындап қажетті қаржыға ә, ұсыныс жасадық бюджеттен қаржы жберсе сол осы он он бес он алты көшеге қаланың ортасында орналасқан қаланың ішінде соларға су жүйесін тарту жоспарланып отыр сарқын су жүйесінде көптеген жұмыстар бар кентаудан жаңадан су жүйесі тартылып су қоймасы он мыңдықтан екі су қойма уже қосылып құрылысы бітіп осы бізге қосуға дайын біз солардың бәрін қосып нғылсақ мысалы биыл жазда біз су тапшылығын көрдік себебі бірақ труба келеді мынау кентаудан бір ақ трубамен келгеннен кейін осы жерде бес елді мекен бар содан су жетіспей біраз ә өте ауыр болған тұғын енді сіз қазір мынау қасынан 8-дік диаметр су жүріп құрылысы бітті соны осы айдың аяғына дейін қабылдап сосын содан толыққанды су беруге жұмыс жасаймыз